Армысыз ардақты көрермен, Атырау телеарнасының тікелей эфирінде ауыл аманаты қоғамдық саяси бағдарламасы тізгінде мен Аслан Мәлік өңір ахуалын жай-күйін сұрап басталатын бағдарламамыздың кезекті саны Индер ауданындағы ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бағытына арналмақ. Енді бұл екі бағытта жалпы ел экономикасының дамуына үлкен үлес қосатын бағыттардың бірде бірегейі. Енді бүгінгі біздің студия қонағы Мәмбетқали Құсайынов, Индер ауданындағы ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы. Қош келдіңіз аға. Және Айгүл ханым, Айгүл Үмітқалиева, Индер аудандық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы. Бүгінгі енді тақырып төңірегінде толғандырған сұрақтарыңыз, көкейдегі сауалдарыңыз болса, біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге жолдасаңыздар болады. Нөміріміз 8778-274-28-38 нөмірі арқылы. Енді ең алғашқы сауалым жалпы Мәмбетқалиға өзіңізге. Енді ауыл шаруашылығында серпіліс қалай жалпы енді ауданда? Жалпы Индер ауданы енді ауыл шаруашылығы мал және егін шаруашылығымен айналысады. 2024 жылдың 10 айында ауыл шаруашылығы өнімінің нақты көлемі 101,9%-ға артып отыр күні бүгінге. Мал шаруашылығы бойынша оның ішінде 4 миллиард 204 миллион теңгеге артып отыр 104,2%-ға. Егін шаруашылығы дақылдарының көлемі осы жылға 30 гектарға артып отыр. Немесе 28 шаруа қожалық пен жеке секторды қоса алғанда барлығы 30 гектар жер егіліп, алған өнімнің көлемі 4 миллиард 204 миллион теңгені құрап отыр. Сонымен қатар, енді мал басының өсуі де бір қалыпты. Атап айтқанда, мүйіз ірі қара бас 28,769 басқа, 35%-ға, жылқы 17,768 басқа өсіп отыр, 26%. Түйе малы 4805 басқа 109%, қой малы 99,609 басқа 101%-ға өсіп отыр. Сонымен қатар тағы да бір айта кететін жұмысымыз атқарып отқан, бұл мынау Индер ауданының аумағында орналасқан суландыру жүйесі бар, каналдар. 4 каналымыз бар аудан аумағында қазіргі уақытта. Сол 4 каналға да жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бағырлай каналы, Ақсай каналы, Құрайлысай және Алғабас-Шорық каналына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қалған 3 каналға жаңағыдай қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Ақсай каналының жұмысы осы жылы аяқталады, осы алдағы күндерде тапсырылады деп күтіп отырмыз. Бағырлай менен Құрайлысай каналдарының жөндеу жұмыстары 2025 жылдың күз айларында тапсырылады. Рахмет. Енді келесі сауалым жалпы енді биылғы келген өрістуы Индерге ауданына жалпы қаншалықты енді қауіп төндірді? Оның ішінде жалпы шаруаларға өтемақы беру жағы қалай енді? Биылғы жайық өзенінің тасуы енді жайық бойында орналасқан округтердің шаруашылықтардың қай-қайсына да оңай соққан жоқ. Соның ішінде енді мынау егінмен айналысатын шаруашылықтар, мынау Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің 2024 жылғы 17 мамырдағы 167 бұйрығыменен өтемақы өтеу жөнінде бекітілген болатын. Сол бұйрықты негізге алып, аудан бойынша күні бүгінде 4 егінмен айналысатын шаруа қожалыққа өтемақы төлеу жөнінде құжаттар барлығы дайындалып, қаржысы бөлінді. Енді осы алдағы аптаның ішінде қаржысын сол кәсіпкерлерге аударамыз деп отырмыз. Оның ішінде екі шаруашылық жұмысқа өсіру кәсібімен айналысатын шаруашылықтар, екі шаруашылық жеміс жидек ағаштарын өсірумен айналысатын шаруашылықтар өтемақы жалпы өтелінеді ол кісілерге. Енді жалпы ауыл шаруашылығындағы ең негізгі бағыттардың бірі енді азық мәселесі, содан кейін техника мәселесі. Осы техника тұрғысында жетіспеушілік бар ма? Аудан бойынша енді ауыл шаруашылығы саласында техниканың жетіспеушілігі бар деп айта алмаймыз. Техника жеткілікті. Осы 2024 жылдың 9 айында 12 шаруашылық 12 дана МТЗ-82 тракторын алып отыр. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы техникаларын алып отыр. Егін егумен айналысатын шаруашылықтар тамшылату, суару агрегаттарын, құралдарын алып өздерінің шаруашылықтарына пайдаланып отыр.
Рахмет Мөмет қалағым. Енді келесі сауалымыз Айгүл ханым, өзіңізге арналады. Жалпы енді өткен жылмен салыстырғанда кәсіпкерлік аудан тұрғындарының яғни кәсіпке бет бұрысы қалай жалпы? Қазіргі таңда мемлекет тарапынан кәсіпкерлікті дамытудың барлық тиімді тетіктерімен қаржылық мүмкіндіктер қарастырылған, сонымен қатар методикалық тұстары, базалық жағдайы жетілдірілген, кәсіпкердің құқығы заң аясында қорғалған, сондықтан кәсібін ашамын деген адамға еш кедергі жоқ. Индер аудан тұрғындарының кәсіпке бетбұрысы былай жаман емес негізі. Соңғы жылдармен салыстырғанда, мысалы 2021 жылы 1899 кәсіпкер болса, қазіргі таңда 2220 кәсіпкер халыққа қызмет етуде. Енді жалпы жаңа кәсіптердің ашылуы ең біріншіден аудан тұрғындарының жұмыспен қамтылуына септігін тигізеді. Енді жалпы өткен және биылғы жылдары кәсіпкерлер енді қанша тұрғындарды жұмыспен қамтыды? Енді қолға алған кәсібін қолға алған адам біріншіден енді өз үшін бастаған ісін ел игілігі үшін жалғастыру керек. Яғни кәсібін кеңейткен бір адам айналасындағы жұмыссыз жүрген азаматтарды жұмыссыздықтан құтқару тиіс. Бұл ең басты президентіміздің саясаты. Қазіргі таңда талап та, мақсат та, халықты кәсіпкерлікке бағыттап жұмыспен қамту, өнімді өндіру, жалпы ел тұрғындарының тұрмыстық жағдайын жақсарту болып табылады. Енді аудан бойынша өткен жылы әртүрлі кәсіпкерлік бағытта 26 кәсіпкерлік нысан іске қосылса, онда жаңа 43 адам жұмыспен қамтылған. Биыл қосымша 12 кәсіпкерлік нысан іске қосылып, 23 жұмыс орны ашылды. Жалпы статистикалық деректерге сүйенсек, шағын және орта кәсіпкерлікте 3008 адам жұмыспен қамтылған. Енді жалпы өзіңіз айтып кеттіңіз, жаңа кәсіпкерлік бағытында ауданда енді яғни серпіліс бар. Тежеуі жоқ деп яғни. Енді осы кәсіпкерлікке оқыту, яғни кеңес беру орталықтары бар ма яғни ауданда? Енді кәсіптің жаңа тиімді бастау үшін жалпы республикалық және өңірлік деңгейде бағдарламалар бойынша кәсіптің қаржыландырудың мүмкіндіктері жайында аудандық кәсіпкерлік бөлімі бар, аудандық ауыл шаруашылығы бөлімі, Атамекен кәсіпкерлік палатысымен кеңестер беріліп отырады. Ал оқу курсына тоқталып өтсем, бизнес бастау жоба аясында бизнес еңбек кезет порталы арқылы электрондық қолтанба, цифрлық қолтанбаны пайдалана отырып, оқу курсынан өте алады. Бұл жоба жалпы кәсіпкерлік негіздерін оқыту, жобасын іске асыру үшін жаңа бастапқа білім беруіне мүмкіндік береді. Оқу сәтті аяқтаған соң қатысушы аяқтаған туралы сертификатқа ие болады және бизнес жоспарын іске асыру үшін 400 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі мемлекеттік қайтарымсыз грант алуға үміткер бола алады. Жалпы жыл басынан 69 адам онлайн курстан өткен аудан бойынша. Енді кәсіпкерлердің енді келесі сауалымыз, яғни кәсіпкерлердің нарыққа шығу қарқыны қалай? Экспорт мәселесі яғни. Әрине, аудан бойынша өз өнімдерін нарыққа шығарып жүрген кәсіпкерлеріміз аз емес. Жалпы ауданда тау-кен өнеркәсібі жақсы қарқынды дамуда. Есе гипс, индер, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі гипсокартон өнімін шығарып, нарыққа шығарып отыр. Индер гипс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрғақ құрылыс қоспаларын өндіріп нарыққа шығарып отыр. Сондай ақ индер тұз компаниясы ас және техникалық тұз өнімдерін өндіріп отыр. Сонымен қатар кішігірін кәсіпкерлеріміз де бар, жаңа мемлекеттен қолдау алып шағын цех ашып өз өнімдерін өндіріп отыр. Енді оларды атап өтсем, жаңа қымыз, шұбат, кірсабын, жиһаз, пластикалық терезе, шұжық өнімдерін, таза су өндіру, полиграфия, кондитерлік тағамдар, брусчаткалар, тротуарлар, плиталарын өндіріп, жаңа нарыққа шығарып отырған кәсіпкерлеріміз бар.
Рахмет Айгүл ханым. Мен келесі сауалымыз Мәмбет қалайға өзіңізге. Жалпы енді мемлекет басшымыздың өзі егістік алқаптарын тиімді пайдалану мен шаруагерлерді субсидиялау бағытына жіті ден қойған болатын. Осы тұста енді қандай тиімді шаралар қолға алынуда, яғни ауданда? Ауданда субсидия менен қамтамасыз ету жөнінде жалпы мәселелер тұрақты шешіліп келеді. Субсидия алам деген шаруашылықтардың құжат тапсыру кезінде де көмегімізді беріп отырамыз. Осы ағымдағы жылда мысалы егін егетін 15 шаруаға жалпы 111 тонна аммиак селитрасын субсидиялауға және 24 шаруаға жалпы канал суын пайдаланғаны үшін берілетін субсидияны субсидияларға қол жеткізіп отыр. Енді бұл жерде айта кету керек. 2023 жылы 12 шаруаға жалпы субсидия алған болса, осы жылы 15 шаруаға жалпы субсидиясын алып отыр. Ал 2023 жылы 24 шаруа қожалығы, биыл 30 шаруа қожалығы жаңағыдай канал суының субсидиясын пайдаланып отырғанын айтып өтуге болады осы жерде. Өткен жылдармен салыстырғанда енді өсім байқалады ма? Өсім байқалып отыр. Өсім байқалады. Енді аталмыш игілікті алу үшін қандай талаптар бар, яғни осы субсидияны? Енді бұл жерде айта кету керек, егін егетін шаруашылықтардың бір айтып отқан ұсынысы да, бізге қойып отқан талаптары да, мынау каналды пайдаланған су үшін менің бағамын көтеріліп кеткен осы жылға. Осы мәселені бір оңынан шешіп берсеңіз де деген ұсыныстар бар. Осы мәселені шешілсе деп. Шешілуі қалай жалпы, қашан енді? Ол енді облыстық ауыл шаруашылығы басқармасымен де бірлесіп жұмыстар атқарып отырмыз. Бұл жалпы су шаруашылығы министрлігі айналысатын шаруалардың негізі. Тарифті төмендету жөнінде. Түсінікті. Енді жалпы шаруаларға субсидия алу туралы енді ақпарат жеткілікті деңгейде беріліп жатыр ма? Ақпарат жеткілікті деңгейде беріліп отыр деп айта аламыз. Госагро және ЕС бағдарламасы арқылы барлығына да хабарланып отыр. Әлеуметтік желі арқылы да. Біздер енді аудандағы шаруагерлердің барлығымен де тікелей байланыс жасап отырамыз. Осындай өзгерістер болып жатса, басқаша бір жаңалықтар болатын болса, бәрін де сол кәсіпкерлерімізге, шаруашылықтарымызға хабарлап, уақытында жеткізіп отырамыз. Енді ауданда жалпы субсидиялау бағытын ілгерілету мақсатында қандай тиімді шаралар жүзеге асуда? Тиімді шараларды айтқанда, енді бұл жерде жемшөп субсидиясын тұрақты қалдыруды, мал басына берілетін жемшөп субсидиясы бар, соны тұрақты қалдыруды сұрайды шаруагерлеріміз. Бұл жалпы тек біздің Индер ауданы емес, облыс бойынша көтеріліп жүрген мәселе осы. Түсінікті. Енді аудандағы суармалы жерлердің жағдайы қалай, жалпы су жеткізу бойынша мәселелер бар? Суармалы жерлерді жаңа басында айтып өттім, ауданда өзі 4 канал бар, суландыру жүйесі. 4 каналында биылғы жылы сумен қамтылуы жақсы болды. Рас, енді ішінара тоқталыс іркілістер болды. Ол енді техникалық ақаулыққа байланысты, жарыққа байланысты ара кідік үзілістер болып қалған кездер болды. Сосын мынау көктемгі су тасқыны кезінде де көп қиындық болды. Бірақ су жеткізуші мекеме бар күштерін салып, осы жылғы маусымды жақсы аяқтап отыр су жеткізуменен. Енді ауданда мал шаруашылығы үшін жайылымдық жерлердің жалпы жетіспеушілігі байқалады ма? Мал шаруашылығы үшін енді жайылымдық жердің жетіспеушілігі байқалмайды. Біздерде енді жер алып, шаруашылықпен айналысамын деген шаруагерлерге қай уақытта да көмегімізді беріп отырамыз. Конкурстық негізде жерлерін алып отыр, қатынасып барлығы да конкурстарға. Жылына 3 рет, 4 рет ауданда конкурс ұйымдастырылып отыр. Қанша шаруа алды ол конкурс арқылы? Осы жылдың өзінде 40 үстінде шаруа қожалық жерін алып отыр. Жаңадан бастап жатқандары бар, сосын ішінара бұрынғы жұмыс жасап тұрған шаруашылықтар жерлерін кеңейту мақсатында алып отыр. Рахмет. Ардақты ағайын, біз эфирдеміз. Бүгінгі Ауыл Аманаты қоғам саяси бағдарламасының тікелей эфирінде Индер ауданындағы яғни ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бағытына ден қойып жатырмыз. Жалпы енді бұл екі бағытта ел экономикасының енді қарыштап дамуына үлкен септігін тигізетін бағыттардың бірде бірегейі. Енді бүгінгі біздің қонағымыз Мәмбетқали Құсайынов, Индер
аудандық ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы және Айгүл Үмітқалиева Индер аудандық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы. Қош келдіңіздер тағы да. Енді Айгүл ханым, келесі сауалымыз жалпы өзіңізге кәсіп бастаймын деген жастар үшін қайтарымсыз грантсың деген игіліктер бар ма аудан басында? Мемлекеттік гранттың екі қолдауы бар. Бірінші жаңағы 400 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі мемлекеттік қайтарымсыз грант. Оған әлеуметтік осал топқа жататын азаматтар қатыса алады. Екіншісі, екінші бағыт, ол 5 миллион теңгеге дейін мемлекеттік қайтарымсыз грант. Оған әлеуметтік кәсіпкер болып танылған субъектілер қатыса алады. Енді 2023-2024 жылдары барлығы 45 жобаны іске асыру үшін 400 айлық есептік көлеміндегі мемлекеттік қайтарымсыз грант берілген. Оның ішіндегі 21-і жастардың жобасы. 2020-2023 жылдары барлығы 23 жобаны іске асыру үшін 5 миллион теңгеге дейін мемлекеттік қайтарымсыз грант берілген. Оның ішінде 15-і жастардың жобасы. Қатысу тәртібі қалай енді бұл? Қатысу тәртібі енді бірінші бағыт бойынша үміткер бизнес еңбек кезет порталына тіркелу керек. Бизнес жоспар үлгісін жүктеп алып, оны толтырып порталға енгізу керек. Өтініш нысанын толтырып, электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қою керек. Енді түскен құжаттарға сәйкес Индер ауданының мансап орталығы түгендеп конкурстық комиссия қарауына ұсынады. Конкурстық комиссиядан жоба оң шешім тапқан жағдайда мансап орталығы шарт жасақтап қаражат жаңағы алушының есеп шотына қаржыны аударады. Ал екінші бағытқа тоқталып өтсем, жаңа айтып кеттім, 5 миллион теңгеден мемлекеттік қайтарымсыз грант тек әлеуметтік қағидаға жыл басынан қағидаға өзгерістер енгізген болады. Бұған тек әлеуметтік кәсіпкер болып танылған субъекті қатыса алады. Әлеуметтік кәсіпкер болу үшін кәсіпкер 4 санатының бірін таңдап, 1 жыл әлеуметтік жоба ретінде жұмыс істеп, кірісін көрсетіп, әлеуметтік кәсіпкерлік реестріне енгізу үшін құжат пакеттерін жинақтайды. Енді әлеуметтік кәсіпкерліктің барлық санаттары халықтың әлеуметтік осал топтарымен жұмыс істейді. Кәсіпкер жинақтаған пакет құжаттарын облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасына өтініш бере алады. Егер де комиссияның шешімі бойынша жаңағы реестрге енген жағдайда 5 миллион теңгеге дейін грантқа өтініш бере алады. Түсінікті. Жалпы ел ертеңі жастар деп жатырмыз ғой. Жастардың кәсіпке қызығушылығы қаншалықты енді қазіргі таңда? Өткен жылмен салыстырған жалпы жеке кәсіп бастаймын деген жастардың қарасы артты ма? Жалпы басқа жас топтарына қарағанда жастар кәсіпкерлік қызметке әлеуеті жоғары деп айтуға болады. Өйткені олар болып жатқан өзгерістерге тез бейімделіп, тиімді жаққа қабылдайды өзгерістерді. Жалпы кәсіпкерлікке бет бұрған аудан бойынша жастардың саны жыл сайын артып отыр. Мысалы, 2022 жылы 843 кәсіпкер болса, қазіргі таңда 934 бірлікке жеткен. Жас кәсіпкерлерді қолдау кезінде көбіне енді қандай қиындықтар туындайды жалпы? Енді тәжірибенің болмауы, бастапқы капиталы болмайды, несияларда кепілдіктің болмауы, сондай сияқты туындықтар, қиындықтар кездеседі. Кепілдік деп жатыр ғой жалпы, кепілдіктің мөлшері қанша болады сонда ол уақыт? Қалай бекітеді деген секілді? Кепілдік мөлшері дейсіз ба? Оны несиенің қандай несие алады, мөлшерін соған байланысты, және кепілдікті бағаға, кепілдікті бағалайды ғой. Яғни өзінің бастайтын кәсібінің, яғни сумасына байланысты белгіленеді ме сонда? Иә, дәл солай. Түсінікті, рахмет. Енді аудан кәсіпкерлерінде өз өнімдерін нарыққа шығару жолында, яғни қандай кешенді жұмыстар атқарылып жатыр яғни?
Нарқа шығару. Кәсіп өз өнімдерін кәсіп келді. Иә, жаңа айттым ғой, жоғарыда атап өттім. Нарқа шығару жүрген кәсіпкерлеріміз бар бізде. Ана мемлекет қолдау алып, бірнеше кәсіпкеріміз бар. Шағын дара кәсіпкерлеріміз бар. Жаңа жоғарыда атап айттым негізі. Енді кәсіпкерлер үшін қандай жеңілдіктер, яғни субсидиялар қарастырылған жалпы? Енді кәсіпкерлердің жағдайларын жеңілдету үшін мемлекетіміз субсидиялаудың бағдарламаларын жүзеге асырып отыр. Мысалы, кәсіпкер екінші деңгейлі банктен несие алып, оны субсидиялағысы келсе, екінші деңгейлі банк, егер де кәсіпкерге несие беруде он шешім қабылдаған жағдайда жаңа даму қорына қосылу шартын жасақтап, кәсіпкердің қол қойған өтінішін және несие төлеу жөнінде кестесін жалғап даму қорына жібереді. Даму қоры жаңа несие төлеу кестесіне сәйкес субсидиясын төлейді. Бұл жерде енді мысалы екінші деңгейлі банктің пайыздық мөлшерлемесі 20.25% болса, бұл кәсіпкер 7% ғана төлеп, қалған мемлекет субсидиялайды. Түсінікті, рахмет Айгүл ханым. Енді Мәмет қалияға келесі сауалым жалпы өзіңізге. Енді аудандық шаруагерлер көбіне қандай субсидия түріне жүгінеді? Осы жөнінде. Шаруагерлердің енді көбіне сұрап отырғаны, жоғарыда айтып өттім, мал басына берілетін, ірі сабақты мал азығын дайындағанға берілетін субсидия бар. Сол субсидияны өзгертпей тұрақты қалдыруды сұрап отыр. Екінші айтайын деп отырғаным, егін шаруашылығымен айналысатын шаруагерлерге мынау каналдың суын пайдаланған үшін тарифтің көтеріліп кетуі, осы жылы көтерілді, соны қайтан қарастырса деген ұсыныстары бар. Осы әзірге осы екінен айтып отыр. Енді минералды тыңайтқыштарға алатын субсидияларын оны уақытында алып отыр. Тамшылатып суару әдісіне алған құрал саймандарына оның да субсидиясын алып отыр. Тракторге берілетін субсидияны да дер кезінде барлығында алып отыр. Тек осы ең көп сұраныс мал азығына дайындалған дайындығына берілетін субсидияны өзгертпей, соны тұрақты қалдырса екен дейтін сұраныстары бар. Түсінікті. Енді жалпы жоғарыда айтып кеттіңіз, өзіңіз ауыл шаруашылығында жалпы техниканың жетіспеушілігі байқалмайды деп. Енді шаруашылықтар осы техниканы қаншалықты жиі жаңартып тұрады, яғни? Қазір техниканы жаңарту шыны керек жаңа жолға қойылып жатыр. Кешегі кеңес үкіметінен қалған техникалармен жүргендер де бар, оны жасырып қажет жоқ, айтылу керек. Соңғы 5 жылда мысалы 30-дың үстінде ауыл шаруашылық техникасы, тракторлер, шөптайлағыш құрал техникалары, жинайтын, тиейтін, шабатын техникалардың барлығы да қазір біртіндеп жаңартылып, шаруагерлерді өздерінің ынтасыменен алынып отыр барлығы да. Енді осылерге жаңағыдай түсінік жұмыстарын да жүргізудеміз, қай қайсына да. Жалпы өзгеріс бар қазір, алға ілгерілеу бар, техниканы алып жатыр жайлап. Жаңа енді өзіңіз айтып кеттіңіз, кеңес үкіметінің кезіндегі техникамен жүргендер бар деп, енді ол кісілерге енді техникасын жаңартуға не кедергі сол нақты? Техниканы жаңартуға ешқандай да кедергі жоқ. Бұл жерде біздің өңірдегі қуаңшылыққа байланысты. Шабындықтың болмауы, көп жағдайда шабындықтың болмауы. Мысалы, осы жылы жайық бойы, жайықтың көтерілуі көп көмегін берді. Мысалы, мынау жайық бойындағы сай-саланың барлығына да жақсы ылғал болды су келгеннен кейін. Сол жерде мысалы шаруа қожалықтар да халық та сол сай-саладан шөптерін дайындап алды. Енді қыр өңірінде отырған адамдарға тек қана жайылымдық шөп бар да шабындық жоқ деп айтуға болады толығыменен. Техниканың негізі көбіне ауыстырылмай қалғаны да сол себепті.
Энди ауданнын басында ауыл чарбачылыгынын кандай түрүнө энди басымдык берилген яны? Бизде негизинен мал өсүрүүмө айналышат го халк. Эгин чарбачылыгы айналышатын 50ге тарта чарба кожолук бар, эрле сакты. Энди көп көлөмдө эгин менен айналышатын 3-4 округта бар, мына шаңырак чарба кожолугу бар, мисалы 30-35 гектар жерге эгин сататын Слава чарба кожолугу бар, 50-60 гектар жерге дейин эгетин. Бизнин Асыл Агро дейин чарба кожолугубуз бар. Ол да сол 40-50, энди ар жылда ар түрлү салат, бирок осы деңгээлин түшүрмөйт. Энди калган чарба кожолуктар, мисалы ысак, энди алар 5 гектар, 7 гектар, 3 гектардын көлөмүндө аны эгин менен айналышат. Испусинов жеке кәсіпкер, Испусинов деген Испул ауылдык округунун аумагынан 17 гектар жерге ромшук алкабын жаңбырлатып суаруу агрегатын пайдаланып отурган тым жакшы. Энди быйыл бул кишиде мына жайык суунун тасуунан зардап чегип калды, өтөмөакысын алайын деп отур. Энди келеси жылы кайтадан колго алабыз деп отур. Кәсипти тастамайбыз, жалгастырабыз деп отур. Энди ауыл чарбачылыгында осы кәсиптен жаңа жип кетизип айтып кеттиң, жалпы энди осы мал чарбачылыгында энди яны эт өнүмдөрүн экспорттоо маселеси калай энди? Экспортка чыгып атыр деп айта алмайбыз, бирок ауданда жана облус орталыгында соода нүктөлөрүнө, базарларга кәсипкерлерибиз жакшы катнашып жүрүп осы мал өнүмдөрүн өткөрүүдө. Яны жарминкелер болуп турат мал? Жарминке тұрақты болуп тур ауданда. Энди жер жана суу ресурстарында кандай заманауи адистер колдонасыздар, осу жөнүндө айтып өтсөңүз? Жерди пайдалануу, сууну пайдалануу да энди жаңы айтып отканыбыз, эгин менен айналышатын чарбакерлер казыр мисалы көгөнүс бакча дакылдарын эгетин чарбачылыктардын баардыгы да толугу менен тамчылатуу адисине көчтү деп айта алабыз толугу менен. Алар казыр дәстүрлүү адис менен айналышатын чарбачылыктар азайды биз жерде. Энди осы кыскарагы жакындап келе жатыр, жалпы мал чарбачылыгында агайынын азык дайындоо, яны мал азык дайындоо калай? Мал азыгын дайындоодо аудан боюнча жоспарыбыз жалпы 67 000 тонна ири сабакты мал азыгын дайындоо керек болотун. Ону энди өткөн жылдан 9 000 тонна калдык шөп бар деп эсептеп отурмуз. Сонда 59 000 тонна шөп дайындообуз керек. Күнү бүгүнгө дейин энди дайындалып отурм, дайындалды шөп. Энди шөптүн азыктын негизги дени көрүшү Батыш Казакстан облусунан, сосын өзүбүздүн Кызылкоо ауданынын аумагынан шөптөр тасмалданып алынып атыр. Биыл энди шөп тасмалдоого да аба ырайы мүмкүндүк берип тур, жаңбыр болмой кичине жакшы болуп тур. Баардык округдерде да шөп тасуу жумуштары жүргүзүлүүдө, аяктала келди толугу менен шөп тасуу. Өткөн жылгы статистика менен келтиретин болсо, яны мал азыгын алган жандардын, яны мал азыгын осу алуу көрсөткүчү яны арттыма. Мал азыгын өткөн жылы канча тонна яны алынды деген секилди? Бир деңгээлде деп айтып болот. Жалпы мал азыгынын дайындыгы бир деңгээлде деп айтып болот. Рахмет, хорошо. Эң келесиде болабыз Айгүл ханым өзүңүзгө, жалпы энди кәсипкерликке кажет мамандар энди жеткиликтүү эмес аудан басында? Енді мансап орталығына жаңа әртүрлі мекемелерден сұраныстар түсуде. Ал кәсіпкерлік қызметке жалпы негізінен сұраныс ауыл шаруашылығы саласының мамандары. Агроном маман, мысалы, су шаруашылығы мамандары, кадастр мамандары. Сондай мамандар сұранысқа ие қазіргі таңда. Ауданда енді сол жаңа кадастр, яғни ауыл шаруашылығы агроном саласында енді қанша енді бос орындар бар, яғни сұраныс бар дедіңіз бе? Бос орындар бар, жаңа маман жоқ. Тапшы қазір маман. Маман тарту бойынша енді қандай кешенді жұмыстар атқарылып жатыр? Енді дипломмен ауылға бағдарламасы бар жалпы. Жергілікті оқу орындарына кәсіптік бағдар беру бағыты қарастырылған ба осы жөнінде? Ауданда енді көпбейінді ауыл шаруашылық колледжі орналасқан. Қазіргі таңда колледжде электр және газ бен дәнекерлеуші, аспазшы, оператор ЭВМ, жүргізуші, тракторист пен машинист, техника жөндеу шебері, құрылысшы және есепшілер мамандықтарды даярлайды. Ауданда басқа кәсіптік бағдар беру курстары жоқ.
Алайда облыс орталығынан іскер ана жобасы жарқыра бағдарламасы шеңберінде жыл сайынға жаңа білікті мамандар сапармен келіп, кәсіпкерлікке ниетті тұрғындарға кәсіптік бағдар беріп отырады. Енді кәсіптік бағдарға сай арнайы білім алып келген тұрғындар бар ма, яғни азаматтар елімізден немесе шет елдерден болсын? Жалпы кәсіпкерлердің жас буыны өздерінің бана кәсіпкер қызмет бойынша білімін жетілдіру үшін облыс орталығынан ақылы оқу курсынан өтіп сертификатта ие болып жүр, ал шет елден оқып келгендер ауданда жоқ. Енді ауданның сұранысына сай қандай кәсіп бағытқа жет деп сұранысқа ие? Аудан бойынша ауыл шаруашылығы өндіру және жетілдіру қазіргі таңда қарқынды даму барысында, ал негізгі сұраныстың негізгі сұраныс жаңа ауыл шаш өнімдерін тек қана өндіру емес, ары қарай өндеу мәселесі болып табылады. Рахмет айбол. Жалпы бұл сала өнімінің сапасын арттыру, нарықта бәсекеге қабілетті ету үшін ауыл тұрғындарының табысын көтеру үшін аса маңызды сала болып саналады. Сондықтан ауыл шаш өнімдерін тек қана өндірмей, ары қарай өндеу қарқынды түрде бет бұруымыз қажет етеді. Рахмет Айгүл ханым. Енді Мәмбетқали аға, біздің эфиріміз тәмамдалып қалды. Жалпы енді осы эфир соңында тағы бірін қауза өтсе, жалпы енді қазір өзекті мәселе өтемақы мәселесі ғой. Өтемақы беру жөнінде енді Индер ауданында енді шаруагерлерге қатысты қандай тиісті шаралар, тиісті бағдарламалар жүзеге асуда, осы жөнінде бір айтып өтсеңіз тағы. Я осы бағдарламаның басында айтып өттім. Ауыл шаруашылығы министрлігінің арнайы бұйрығы бар. Сол бұйрықты негізге алып, тиесілі шаруагерлерге өтемақы өтеледі толығыменен. Төрт шаруа қожалыққа аудан бойынша комиссияның қорытындысымен тиесілі болды. Ол кісілердің құжаттары түгел комиссияда зерделеніп қаралып, тиісті орындарға тапсырылды. Күні бүгінде қаржы бөлінді. Алдағы апталардың ішінде қаржыны толықтай өтейміз деп отырмыз. Енді өтінім жалпы қай кезден бастап беріле бастады, қай кезден бастап, яғни толыққанды жұмыстар жүзеге аса бастады? Өтінім енді негізінен мамыр айының соңғы күндерінде түсті өтінімдер. Содан бері қарай зерделенді, енді жасыратын жоқ, ол шында керек. Сол учаскелерге барып зерделеу кешікті. Неге десеңіздер, барлығы да судың астында тұрды, жаңа суға кеткен шаруашылықтар. Оларға қатынасу қиын болды. Қайықпен де барып қарадық, кейбір қожалық шаруашылықтарының жерлерін суға кеткен. Су кеткеннен кейін де айлап тұрды жер кеппей. Қатынастың қиындығы кедергі болды оның, шында керек. Қалай кепті, солай жұмысты кідіртпей, барып уақытында қарап барлығынды зерделеп шықтық. Комиссияның отырысы енді бір емес, бірнеше рет комиссияның отырысы өтті. Жалпы комиссия жақсы атсалысып бәрін зерделеп қарады деп айта аламын. Енді басы қанша уақыт кетті жалпы осы өтемақыларды есептеу бойынша, яғни? Ай жарымдай уақыт кетті. Ай жарымдай уақыт кетті, яғни. Қанша шаруа дейміз? Төрт қожалық, яғни? Төрт қожалық. Төрт қожалық, сонда қанша кәсіпкер бар мұның ішінде? Төрт қожалығым сол төрт кәсіпкер, айтып отырмын. Төрт кәсіпкер бар, яғни. Рахмет. Қадірменді ағайын, осымен біздің эфиріміз тәмам. Бүгінгі эфирде, яғни Индер ауданындағы ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бағытына ден қойдық. Енді бұл екі бағытта жалпы мемлекетіміздің экономикасының дамуына тың серпін болары сөзсіз. Енді қойылған сауалымызға тың жауап алдық деп ойлаймыз. Келесі апта дәл осы жерде қайта қауышқанша.